Елімізді кәмелетке толмағандар мен егде жандарды есептемегенде әрбір екінші адам сотқа жүгінеді. Мәселен, үлкен қалаларда әрбір судья орта есеппен күніне 7 істі қарайды. Өйткені қарапайым халық дау жанжалды сотқа жеткізбей-ақ, медиацияның да көмегімен шешуге болатынын ескере бермейді. Медиаторларды қайдан табуға болатынын, олардың алдына не мәселемен бару керектігін білмейтіндер де бар. Өйткені бұл саланың насихаты аз. Сондай-ақ, бұған қазақ тілді медиаторлардың аздығы да себеп. Бұл мәселе бүгін эксперт клубы өткізген дөңгелек үстел барысында талқыланды. Біз жалғалушы мен сауда үйінің қожайын арасындағы 4 жылдан бері шешілмей келе жатқан дауды қарадық. Тараптар осы уақыт ішінде 8 рет адвокат жалдаса да бір шешімге келе алмапты. Ал біз мәселені 40 минутта шешіп бердік. Медиацияның басты мақсаты да осы, істі бейбіт жолмен шешу.